Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Достар, мен сіздерге бүгін гренки жасап көрсетейін. Үйіңізде желінбей қалған нан болса, қатып қалса, қалай жегізіп жіберу керек екенін көрсетейін. Ешқандай ысырапсыз бәрін жеп қоятын болады. Ол үшін менде 3-4 кусок нанға 1 жұмыртқа, 1 қасық сүт және де кішкене тұз қоссам. Осыны араластырып, нанымызды осыған салып, кішкене жібітіп қоямын. Содан соң қызып тұрған майға нанымызды салып, аударып, екі шетін қып-қызыл етіп қуыратын боламыз. Өте дәмді, өте тойымды болады. Ешқандай ысырап болмайды. Ыстық күйінде шаймен жеп аласыздар. Бөлексің, жаным бөлексің, ауадай жаным маған қажетсің. Бөлексің, жаным бөлексің. Достар, егер де сіз менің каналыма әлі тіркелмеген болсаңыз, қоңыраушаны басып тіркеліңіз. Лайк басыңыз, комментарий жазыңыз. Және де достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Рахмет. Жаным бөлексің, күлімдеп оянуға себепсің. Бөлексің.